алматыда алимент борышкерлері қамауға алынып жатыр қалалық прокуратура жауапсыз әсі әкелерді іздестіріп сот шешімін пысықты пысқырмағандарға қарсы арнайы шара ұйымдастырылды нәтижесінде бір апта ішінде 20-дан астам адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды 32 адам жалпы сомасы 8 миллион теңгеден астам қарыздарын өте үлгерген прокуратура қызметкерлері жұмыссыз борышкерлерді жұмысқа орналастыру мәселесінде қол қалды. алды комиссия құрамында жұмыспен қамту орталығының мамандары қызмет атқарды құзырлылар баласын жеткізе алмай жүрген аналарға көрсеткен көмегіміз дейді айта кетейік жыл басынан бері жүзге жуық борышкерлер әкімшілік жауапкершілікке тартылған алдымыздағы апта ішінде прокуратура күштерімен 20 адамнан астам борышкерлер қамауға алынды қатаң шара қолданылып жатыр қазір жалпы сонымен қатар түсіндіру нәтижесінде 3 миллионнан астам сума төленген жалпы біз кәмелет жасқа толмаған және аналардың конституциялық ә, құқықтарын қорғап жатырмыз борышкерлерді ә, қатаң ескертеміз нәпақаларыңызды уақытты төлеңіздер ә, қарсы түрде қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің 430 бабына сай ә, қылмыстық жауапқа тартыласыздар